Күнгөрістің қамын күйттеп жүрген қарашы әкімдіктің алдында айғайға басты. Оған басты себеп, мейрамханалар мен сауда орындары жұмысының кешкі сағат 18:00-ге дейін шектелуі. Сондай-ақ, бүгіннен бастап демалыс және мереке күндері қоғамдық көліктердің қызметі тоқтатылды. Кәсібінен нәсібін тауып, күнелтіп жүрген қаймана қарашаның ендігі жайы не болмақ? Тақырыпты Айкерім Егізбек тарқатып айтады. Шымкент қаласының бас мемлекеттік санитариялық дәрігері Әбдіманов Төлебаевтың нөмірі 21-ші қаулысына сәйкес мегаполисте коронавирустың таралуының алдын алуы үшін бірқатар шектеулер енгізілді. Мәдениет объектілері театр, кинотеатр, цирк, ойын-сауық орталықтарының жұмыс істеуіне тыйым салынды. Сондай-ақ мейрамхана, дәмхана сынды қоғамдық тамақтану объектілерінің қызметі жұмыс күндері кешкі сағат 18:00-ге дейін шектеліп, сенбі-жексенбі күндері жұмыс істеуіне тыйым салынды. Бірақ ашық жобасына қатысушылар болатын болса, жаңағы бильярд, компьютерлік клубтар, боулингтер сағат түнгі 2-ге дейін жұмыс істейді. Осылай деп жауап берген бас санитарлық дәрігер бұл тұста қаулыны жоғарыдағылардың айту бойынша ғана бекіттік деп мәселенің ара жігін ашып бере алмады. Ал брифинг аяқталған сәтте бір топ қала тұрғындары әкімдік алдына келіп Шымкент қаласының бас санитар дәрігеріне талап қойды. Мен ол ресторанды арендовать етемін. Оның төлейтін арендам бар, төлейтін комуслугам бар, жұмысшыларымның айлығы бар. Қалай мен сонда аренда төлеймін, қалай жұмысшыларыма айлық төлеймін? Онда босатсын бізді. Жаңағы комуслугадан босатсын, жаңа аренда төлейтін ақшаны төлесін біздің орнымызға. 5000-4000 айлатындар 2,5-3 мың алады. Ол не болады қазір? Әрқайсының үйінде 3-4 балашағадан бар. Мен арендамды қалай төлеймін, ресторанның арендасын? Ашық проект ал деді, алдық. Вакцина алдырып жатырмыз. Вакцина алдырып жатырмыз. Арақашықты сақтап жатырмыз. Маска бар. Кварц тайтын аппарат сатып ал дедік, 34-35 мыңға оны сатып алдық. Біз бар нәрсеге расход бола береміз ба сонда? Кеш сағат 6-8-ден кейін коронавирус жүрмейді деген жоқ шығар ондай. Автобуста адамдар бір-бірімен былай тіресіп тұр ғой, соның бәрі не ап жүр. Айналып келеді да санврач постановление шығара береді, шығара береді. Бірақ общепиттің ғана уақытын ауыстырады, магазин, басқа нәрселер қалады. Мен олар жұмыс істей берсін, оларға да қарсым жоқ. Бізді де нормально жұмыс істеткісін. Кешкі сағат 6-ға шейін өзіңіз ойлаңызшы, барлық адамдар жұмыста болады. Кешкі 6-ға шейін біз әншейін отырып, ештеңке таппай қайтпаймыз ғой. Уже кешкі сағат 6-ға шейін болған кейін біз қызметкерлеріміздің бәрін қысқартуымыз керек болады. Олар жұмыссыз қалады. Кеше айтсақ, олар да жылап жатыр, жұмыстан шығасыңдар десе. Келіспейміз, ешқандай да келіспейміз кешкі сағат 6-ға шейін. Кешкі 6-ға шейін. Ештеңке таппаймыз. Санитариялық талаптарға сай толықтай екпе алғанымен қызмет орындарының жұмыс уақыты қысқарғанына наразы қызметкерлер осылайша жан айқайын жеткізді. Күніне 2,5-3 мың теңге тауып, табыс көзінен айырылған қызметкерлер бұл қаулы қолымызды тұсаулап қойды деп күйінеді. Не білемін, санврач 8-ге дейін қып қойыпты. Біздің бәрін қысқартып тастады. Қалай күн көреміз біз? Аштан өлеміз ба? Бұрынғыдан қалдырсын. Хотя бы жоқ дегенде де санврач орнынан алынсын, или басқа нормальный халықтың қамын ойлайтын адам келсін. Алатынымыз арзымайтын күнделікті тамағымызға. Сонда мен аштан отырайық. Ол халықтың қамын ойламаса мына қарапайым халық өлетін болды ғой аштан. Че за безобразие? Бильярд істеп жатыр, караокеге істеп жатыр. Мен бәрін айналып шықтым. Берді алмайды пенсионерлер. Ана жаңа посуда жуатын неге алады екен? Ал мен пасуда жауып 2,000-3,000-5,000 тапсам, соны немерелерімнің балдарыма тамақ апарамын ғой. Бір сағат бойы әкімдік алдында базынасын айтқанмен жөн сұраған ешкім болмаған. Тек арада 1,5 сағат өткеннен кейін ғана кәсіпкерлік басқармасының өкілі келіп, қызметкерлердің өтініші орынды екенін айтты. Сіздермен келісеміз, акимат жағы сіздермен келіседі. Қазір бұны республикалық бас дәрігердің шешіміне сүйеніп, біздегі Шымкент қаласының жаңағы санитарлық бас дәрігері осындай шешім қабылдап отыр. Бұл шешімге қазір біз сіздердің ұсыныстарыңызды жеткіземіз, қарайтын боламыз. Коллективный жалобаларыңыз бізге маған беріңіздер. Мен де сіз жақтамын деп басын айтып тұрмын. Иә, дұрыс, сіз жақтамын деп айтты ғой. Мен сіздер жақтамын. Қандай нең? Жоқ, сабырлық болғанда сіздерде қалып, сіздер мен. Жоқ, сабыр сақтасаңыздаршы бәріңіз. Сіздердің айтарыңыз бәрін түсініп отырмын. Бізде келіспейміз онымен.
на 20-шы жа қаул мен қазір кешеден бері танысып, халықтың қазіргі несін мұқтаж, мұң мұқтаждарын көріп отыр. Қазір енді қарап осы жағдайларды, не үшін бұндай шешім қабылданғанын қазір анықтаймыз. Одан кейін келіссөздер жүргізетін боламыз. Келісіп пішкен тон қашанда келте болмас. Бірақ бұл тұста бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығармай, көрпені әркім өзіне қарай тартып әлек. Екі ортада шарасыз күйде шырылдап қалған қарапайым халық жұмыс көзінен айырылып, қайтпек керек деп әбігерге түсуде. Қала тұрғындардың денсаулығы басты назарда әрине. Дегенмен денсаулық саласын ретке келтіруге байланысты қабылданған қаулы халықты әлеуметтік тұрғыдан әлсіретіп тынбаса игі. Айкер Мегізбек, Мақсат Тоқсанбай, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.